Осыға дейін конституцияға 4 рет өзгерістер енгізілген, бірақ ол кезде референдум болған жоқ. Оны парламент қана қабылдады. Ал енді бұл жолы түбегейлі өзгерістер енейін деп тұр. Мына супер президенттік басқарудан демократиялық басқару жүйесіне өту, парламенттің пікірін тыңдау және үкімет оны орындау, орындағанда талапқа сай орындау. Осының бәрі конституцияда бекітілу керек. Конституцияның жаңа баптарын, жаңа жобасын талқылауға атсалысуға шақырамын. Бәріміз бір ауыздан қолдайық. Өйткені бұл біздің отанымыздың келешегіне байланысты. Мен мынандай ұсыныс жасар едім. Қазақстан Республикасы білімге және ғылымға басымдылық береді деп осындай кішкентай бір принципті конституцияға енгізсе. Қазақстан Республикасы білімнің, ғылымның дамуына басымдылық береді деген сөз. Не үшін дейсіздер ғой? Міне қазір біз 30 жылда өкінішке орай білімсіз ел болып баратырмыз. Білімді ел ғана қиындықтан алып шығады, есте болсын. Халық бәрін шешеді. Сондықтан мынау халықтық референдум шақырғаны дұрыс. Халықтың үнін, халықтың пікірін, халықтың мүддесін есепке алу үшін міндетті түрде өркениетті елдердің көпшілігінде бұндай үлкен ұлы мәселелерді референдум арқылы шешу тәсілі бар. Сондықтан дағы мемлекет басшысы бұл мәселені көптен көтеріп келе жатыр. Қаңтар оқиғасынан кейінгі кезеңдегі бүкіл өзінің сөздерін барлығында дағы жаңа Қазақстанды құру жөнінде және жаңа Қазақстан қандай болады дегенге, ол әділетті Қазақстан болады дегенде. Ал әділеттілікті орнықтыру үшін ең алдыменен біз еліміздің бас заңы, ата заңды жөнге келтіріп алуымыз керек. Және Қазақстан бұл халықтың мүддесін қолдайтын, халықтың үніне құлақ асатын президенттік және парламенттік сонымен қоса есепті үкіметі болатын жаңа мемлекеттік жүйе қалыптасады ғой деген ойдамыз. Болашақ біз үшін ешкім шешпейді. Сондықтан өзімізге беріп отырғаннан кейін қазір көп нәрсе кеше мысалы ауылдағы әкімдер сайланды. Енді олардың мүмкіндіктері әлі де ұлғаяды ғой болашақта, бірақ үлкен саяси шешім болды. Соны іске асты. Кеше қарасаңыздар, сайлау комиссиясы бүкіл өңірлермен кездесті. Ойлары пікірін айтып жеткізіп, бұндай бұрын болмаған. Есеп комиссиясына кім қалай келген кезде барлығы демократты түрде, ашық түрде барлық партияның өкілдері кіруге хақы бар дегендей. Соған байланысты бірталай өзгерістер қоғаммен өзгеріп келе жатыр. Енді осы конституция бекітетін болса, басты заңда бұл орынды деп ойлаймын.